Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болайық. Абай қаласының көпқабатты үйлерінің тұрғындары шатырдың жоқтығынан зардап шегуде. Төбеден аққан судың кесірінен жақын жуықтарының пәтерлерін паналауда. Қазақ түрік лицейінің түлектері аймағымызда ұлттық бірыңғай тестілеуден ең жоғарғы ұпай алды. Тілекберген Әбішев облыстағы 125 балл жинаған жалғыз оқушы. Жас дарындардың арманы асқақ, мақсаттары үлкен. Қаламыздың жас өнерпаздары Дельфий ойындарында бас қосты. Толығырақ сәлден кейін. Абай қаласының тұрғындары дабыл қағуда. Бас сауғалар баспаналарының төбесінен аққан су қарапайым халықтың берекесін қашыруда. Күні бүгінге дейін бес қабатты тұрғын үйдің шатырын өз күшімізбен жөндеп келдік деген қарапайым халық пәтерімізден айырылсақ барар жеріміз қалмайды дейді. Бұл аздай ылғалдың әсерінен қолқаны атқан көгерген иіс бүкіл үйді алып кеткен. Абайлықтардың мұң зарын тыңдап қайтқан тілшіміз тақырыпты толықтырады. Абай қаласының пәтерлері сын көтермейтін жағдайға жеткен. Бұл жерде адам тұру мүмкін емес. Біріншіден тоқ жоқ, екіншіден төбеден аққан су тұрмыс жағдайының қолайсыздығын тудырады. Адамдар тартылмалы төбені сәндік үшін емес, төбеден аққан суды тоқтату үшін жасаттық дейді. Абай қаласындағы Карл Маркс көшесінде орналасқан 22-ші үйдің тұрғындарын ортақ мәселе біріктіреді. Шатыры жоқ үйдің тұрғындары жыл сайын төбеден аққан суды тоқтатып әлек болады. Марина Дудникте дәл осы үйде 25 жыл бойы тұрып келе жатыр. Алайда жайдары отырған бір күніміз жоқ дейді тұрғын. Себебі төбеден аққан су электр желісін зақымдаған. Жыл сайынғы пәтер жөндеуге кететін қаржыдан бөлек бірнеше жыл бойы шатырды да өз күштерімен жөндеп келген тұрғындар қаржымыз да сарқылды, күшіміз де бітті деп зар илеуде. 2009 жылға дейін біз бұл шаруаны өз күшімізбен, өз қаражатымызбен шешіп келдік. Алайда шатырды бұлай жөндеу мүмкін емес. Жаңбыр жауса болды, көрінген жерге ыдыстарды тізіп қоямыз. Ал электр желісі өтетін жер су ағатын арық десе де болады. Ол жерге банк емес үлкен тегене қоюға да тура келеді. Біз өз үйімізде адам құсап тұра алмаймыз. 2004 жылы апатты деп танылған бұл үйлерде тұрғындар әлі тұрып жатыр. Әкімшіліктің де прокуратураның да табалдырығын тоздырғандар мемлекеттік бағдарлама бойынша үйге шатыр орнатуға қажетті құжаттарды жинастырған. Тіпті тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы да қарапайым халықтың ұсынысын қолдап, үйдің төбесіне шатыр орнатып, жөндеу жұмыстарын жүргізетін мердігерді де тапқан. Алайда неліктен екені белгісіз, әкімшілік қызметкерлері құланның қасуына мылтықтың басуын дәлелдермей отыр. Халық болса түсіне алмай дау болуда. Біз тіпті үйдің шатырын мемлекеттік бағдарлама бойынша несие төлеп жасатуға да әзір болдық. Барлық тұрғындар да қарсы емес, бірақ аудандық облыстық әкімшілік біздің өтінішімізге неліктен құлақ аспайтынын түсінбейміз. Біздің өтініштеріміздің, сұрақтарымыздың жауаптары жоқ. Осылайша бірнеше жыл қатарынан шатыр мәселесімен күресіп келе жатқан абайлықтар мемлекеттік бағдарламаға да ілікпей қалған. Толық құжаттар тізімі облыстық әкімшіліктен де кері қайтып келген. Пәтер иелері корпоративі жетекшісі Светлана Жұмағұлова аталмыш мәселе бойынша құжаттар тізімін Теміртау қаласы әкімшілігінің шаруашылық жүргізу құқығындағы Теміртау қызмет коммуналды мемлекеттік кәсіпорнына жіберген. Алайда бір қап құжаттар тізімі ол жақтан да қолдау таппай кері қайтқан. Себебі аудандық әкімшілік қайтарымды механизммен ақша аударма. Өткен жылдың 90 айында бізді Теміртау қызмет кәсіпорнына жіберді. Себебі дәл сол жерде өндірлерді дамыту 2020 бағдарламасы бойынша облыстық осы салаға қатысты қаражаттары шоғырланған. Біз қажетті жобалық құжаттар топтамасын сонда жібердікте жауаптарын күттік. Бұл жолы тағы да жоқ деген жауап алдық. Себебін сұрағанымызда Абай ауданы әкімшілігі Теміртау қызмет мекемесіне қайтарымды механизммен ақша аудармады дейді. Тұрғындардың талап тілектері мен арыз шағымдарын арқалап тағы да әкімшіліктің табалдырығын тоздырған Светлана Жұмағұлова аталмыш мәселе бойынша аудан әкімінің де қабылдауында болған. Алайда Абай ауданы әкімі Серік Шайдаров мырза жобалық аралық құжат бойынша қажет қаражаттың жарты сомасы да жиналған жоқ. Бұл тіпті өзінің шығынын ақтамайды деген. Үй шатырының күрделі жөндеуді қажет ететінін ешкімді ескермеді дегендерге әкімшілік мамандарының айтар жауаптары басқа. 2012-2014 жыл осы бағдарламада бойынша жөнделген үйлерден қаражат 7 миллион теңге шамамен жиналды.
бірақ жаңағы Карл Маркс 22-ші үйді жөндеуге жетпейді. 18 миллион теңге, оның ішінде жаңағы шатырын жөндеу және автоматтандырылу жылу жүйесін қосу сметада қарастырылған. Алайда республикалық бюджетте қаражаттың тамшылығына байланысты бұл бағдарлама бойынша республика бойынша ақша қаражат бөлінген жоқ. Сондықтан қазір жаңағы бүкіл құжаттарды біз Теміртау қызмет мекемесіне тапсырып, алдағы уақытта жұмыс жасайтын боламыз. Абай қаласында мұндай үйлер жетіп артылады дейді мамандар. Тұралап қалған тұрмыстың түйткілін тұрғындар енді қалай шешеміз деп дал болуда. Бір үйге кетер қаражат құны 18 миллионды құрайды. Бұл қаражаттың ішінде шатырмен қоса автоматтандырылған жылу жүйесінің де үлесі бар. Республикалық бюджетте модернизация бағдарламасы бойынша биылша қаражат қарастырылмағандықтан тұрғындардың тағы да өз күштеріне иек артуларына тура келеді. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазғандағы Қазақ-түрік лицейінің түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуден облыс бойынша ең жоғарғы ұпайды еленді. Білім сынағынан Тілекберген Әбішев 125, Сұлтан Айтжан 122 балл жинап, алтын медальға қол жеткізді. Енді екеуі де біліктілігі жоғары университеттерде білім алып, елімізді өркендетуге атсалыспақ. Тілекберген Әбішев облыста ОБТ-дан 125 балл жинаған жалғыз оқушы. Тест тапсырғанда физика пәнін таңдаған. Алғашында сынақ нәтижесінде қазақ тілінен бір балл жетпей қалса, кейіннен апелляциялық комиссияға беріп, өзінің жауабы дұрыс екенін дәлелдеп шығыпты. Болашақта инженер болып, елімізде техника саласын дамытуды армандайды. Тілекберген білімін Назарбаев университетінде жалғастырмақ. Жауапта шыққанда 124 деді. Оған да енді былай қанағаттандым, бірақ енді мұғалімдерім жіберді апелляцияға көрсін деп, сол барғаным дұрыс болды деп ойлаймын. ОБТ-мен барлығы шектелмейді енді, өмірде әрі қарай жалғасады, енді сол ОБТ-ның нәтижелері де оған әсер етпейді деп ойлаймын. Сұлтан Айтжан да Жезқазғанда Қазақ-түрік лицейінің түлегі, білім сынағынан 122 балл алды. Сұлтан лицейдің өзін өз басқару ұйымының президенті болған, әрі халықаралық олимпиадалардың жүлдегері. Бүгінде ақштың Йель университетінің грантын ұтып алды. Келешекте осы оқу орнының саясат, философия, экономика мамандығын таңдауы мүмкін екендігін де жеткізді. Как я хочу сначала попробовать. Мен әуелі сол оқыған жерінде 3 жыл жұмыс істеп тәжірибе жинап, ақшта магистратурада оқығым келеді. Ал білімім толықсығанда елге келіп қызмет етсем деймін. Болашақта Назарбаев университетін әлемдегі озық 10 жоғары оқу орнының қатарына қоссам деген арманым бар. Өзім өмірде үлкен бизнес жүргізгім келеді. Биылғы жылы елімізде 10-нан астам түлек 125 балл алды. Алтын белгі иелерінің айтуынша, жоғары балл алған жақсы. Дегенмен өмір тек ұбытымен шектелмейді. Төмен балл алған оқушылар да өзіне сенімді болса, алдағы уақытта үлкен асуларды бағындыра алады. Жаңабек Нарев, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кәсіпкерлер заңға бағынбайды. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесін сақтау комитетінің қызметкерлері дәл осындай мәлімдеме жасады. Инспекторлар биылғы жылдың өзінде балық және аң аулау кәсібімен айналысатын 8 нысанды тексеріп, оларға 547 мың теңге көлемінде айыппұл салып, оның тек 282 мың теңгесі ғана өндіріп алынған. Мекеме қызметкерлері алдағы уақытта тағы 38 аңшылық және 19 балық аулау нысандарына тексеріс жүргізуді жоспарлап отыр. Облыс аумағында 38 миллион гектарға тарта аңшылық алқабы бар. Аймақта 2005 жылдан бастап 136 аңшылық шаруашылығы тіркелген. Оның 92-сінің иелігі бар. Сондай ақ балық аулайтын 137 су қоймалары да есепте тұр. Одан бөлек республикаға маңызы бар 39 су қоймасы тіркелген. Оның 25-сінің атқарушы басшылығы бар болса, 14-і қараусыз бос жатыр. Былтырғы жылы 87 оператив тексер шаралар жүргізілді. Жұмыс нәтижесінде 143 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Бұл 2014 жылға қарағанда 70 хаттамаға көп. Жыл басынан бері облыстық инспекторлар ережелерді бұзып, қолдануға тыйым салынған аулау құралдары бар 143 адамды ұстаған. Оның ішінде 33 адам аң аулау бойынша, 1 адам орман шаруашылығы бойынша және 103 адам балық аулау бойынша заң талаптарын өрескел бұзған. Хаттама толтырылғандардың барлығы да полиция бөлімшесіне тергелетін болады. Сондай-ақ сирек кездесетін және жойылып бара жатқан жануарларды аулау фактісі бойынша 6 браконьерлер ұсталды. Заңсыз жұмыс істеген нысаннан 19 туша, 11 кесілген киік мүйізі, 2 қабан мен 4 еліктің еті тәркіленді. Табиғатқа келтірілген шығын көлемі 12 миллион 90 мың теңгені құрап отыр.
құқық қорғау органдарының өкілдері мен табиғатты қорғау ұйымдарының қызметкерлері және Нұр Отан партиясы өкілдерімен бірлесе отырып 35-ке жуық табиғатты тексеру шаралары ұйымдастырылып 15 құқық бұзушылық анықталды. Сауда нүктелеріндегі бекіре балықтарын, уылдықтарын сататын орындарда үнемі тексеру жүргізіліп, мониторинг жасалынып отырады. Жақында Балқаш қаласында тексеріс барысында сауда нүктелерінің бірінде бекіре балығын уылдырған заңсыз сатқан бір факт анықталды. Биылғы жылы аң аулау ережелерін сақтамау салдарынан 800 мың теңгеден аса шығын келтірілді. Заң бұзушылардан 415 килограмм балық пен 16 балық аулауға тыйым салынған құралдар тәркіленіп алынды. Облыс әкімі орман ағаштарын заңсыз кесу мен браконьерлік ұйымдарға қатысты жұмыс күшін көбейтуді ұсынды. Орман өрттерінің алдын алу және олармен күрес, сондай-ақ өрт қауіптілігі жоғары маусымға дайындығын күшейтуге бұйрық берді. Сіз өзіңіздің баяндамаңызда аңшылық ережелерін бұзғаны үшін 848 мың теңге көлемінде айыппұл салынды деп жазыпсыз. Бұл былтыр болған жоқ. Сонда былтырғы жылы сіздер ешқандай да жұмыс жасамадыңыздар ма? Балық аулау шаруашылығы инспекторлардың қатаң қадағалауында 2015 жылы балықшыларға 62, ал 2016 жылы 17 ұйғарым мен ескерту жасалған. Нәтижесінде балық шаруашылығын жүргізу мен балық аулау бойынша 2 шарт бұзылды. Сондай-ақ келісім шартта көрсетілген міндеттерді орындамаған үшін 12 тұтынушы 17 су қоймаларының иеліктеріне бекітілетін үрдістен өтпей қалған. Қазір аталмыш мәселелер бойынша жұмыстар жалғасып жатыр. Меруерт Балкиева, Мадина Абзалбекова, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастыратын боламыз. Бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Кеше кешкісін орталық әмбебап дүкенінде жарылғыш зат бар деген ақпарат тәртіп сақшылары мен қала тұрғындарын әбігерге салды. Шұғыл оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері сауда орталығын қоршауға алып, ешкімді жақындатпады. Ішкі істер департаментінің мәліметінше 7 маусым күні кешкі сағат 19:35-те жедел басқару орталығының 102 нөміріне бейтаныс адам хабарласып, орталық әмбебап дүкенінде жарылғыш зат бар екендігі туралы мәлімдеген. Ақпараттан кейін полиция қызметкерлері сауда ғимаратынан 500-ге жуық адамды эвакуациялады. Бірнеше сағатқа созылған жарылғыш затты іздестіру жұмыстары нәтиже бермей, жұртты дүрліктірген ақпараттың жалған екендігі анықталды. Қазір аталмыш іске қатысы бар деген күдікпен 26 жастағы қала тұрғыны құрықталды. Ол өзінің 102 нөміріне хабарласқанын және сол уақытта мас болғанын мойындаған. Ұсталған азамат террористік акт бойынша жалған ақпарат таратты деген айыппен 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бүгінгі таңда аталған азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп-тексерілу амалдары жүргізілуде. Бұл тартпау шарасы қабылдануда. Қарағандыда әкімшілік полиция 5 айдың ішінде жүргізушілерге 280 миллион теңгеден астам айыппұл салған. Алайда 74 миллион теңге әлі де болса өндірілмей келеді. Жол ережесін бұзып, қарыздарын төлемегендер бойынша 10 мыңға жуық материал жиналды. Полицейлер қаламызда кезекті рет рейд жүргізіп, көлік жүргізушілердің жазылған айыппұлды төлеген төлемегендерін анықтады. Әкімшілік полиция айыппұл өндіруді сот орындаушылармен бірлесе атқаруда. Егер де жол ережесін бұзған жүргізушілер 40 күннің ішінде тиісті қаржыны төлемесе, онда ол іс сот орындаушыларына тапсырылады. Тексеріс кезінде жүргізушілердің төленбеген айыппұлдарының бар жоғы да қарастырылды. Шара барысында тәртіп сақшылары оларға жаңа заң ережелерін де түсіндірді. Әкімшілік полиция қызметкерлері көлік тоқтату кезінде, тексеру барыс кезінде жүргізушілердің төленбеген айыппұлдары бар кезінде ескерту жарияланады. Осы 2013 жылдан бастап автоорган мобильді кешенді қолдану арқылы жұмыстар жүргізілуде. Рейд барысында үлкен автотұрақтарда көліктердің айыппұлдары да тексерілді. Әкімшілік полиция автотұрақтарға ескерту хабарламасын таратуда. Сонымен қатар автоорган мобильді кешенмен бақылау жұмыстары жүргізілді. Ал учаскелік полицейлер болса, хабарламаны тізім бойынша тиісті қарыздарын төлемегендердің мекенжайына апарып береді.
Вы в базе находились. Сейчас в данный момент мы вас с базы снимаем. В данный момент. Все, вы можете ездить. Соңғы 5 айда Қарағанды қалалық әкімшілік полициясында 31 мыңдай айыппұл материал жиналған. Оның барлығы жол-патрульдік полициясынан түскен. Әкімшілік полиция 20 мыңнан астам материал бойынша айыппұл тағайындады. Оны төлемегендер саны 26%-дан жоғары деңгей көрсетуде. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Зейнетке шыққан немесе жұмыссыз қалған қала тұрғындары өздерін еңбекпен қамтамасыз ете алады. Машина жасау колледжінің жанынан дәнекерлеу ісі мен металл өңдеу мамандарын даярлайтын білім орталығы ашылды. Өнеркәсіп көп шоғырланған аймағымызда аталмыш мамандардың тапшылығы орталықтың ашылуына себеп болған. Оқу мекемесінің негізгі мақсаты жұмыссыз қалған тұрғындарды сұранысқа ие мамандық бойынша қайта даярлап шығару. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Орталықтың материалдық техникалық базасын жасақтауға облыстық білім басқармасынан 15 миллион теңге бөлінген. Бұдан бөлек колледж 2014 жылы білім министрлігі мен бүкіл әлемдік банктің 380 мың долларлық грантын иеленді. Жаңа орталықта электр, газ мен дәнекерлеу шеберханасы мен екі кабинет жұмыс жасайды. Барлығы заманауи құралдармен жабдықталған. Жатақхана мен асхана да жұмыс істейді. 3 айлық оқудың ақысы 50 мың теңге. Әлеуметтік жағдайы төмен жандарға арнайы жеңілдіктер қарастырылған. Орталықта Германия мен Франция, Шығыс Қазақстанда білім алып келген жергілікті мамандар дәріс оқиды. Біздің жастарымыз ең бірінші мамандық алу керек. Өздеріңіз білесіздер, 2017 жылдан бастап тегін техникалық бірінші мамандық беру программасы іске қосылады. Елбасымыз айтқан, ол дегеніңіз жастар бірінші жұмысшы мамандығын алып шықса, ары қарай өздері жұмыс істеп, өздерін нанын тауып өмірге араласу керек. Сонымен қоса аталған салада еңбек етіп жүрген, алайда дипломы жоқ азаматтар да қайта даярлау курсынан өте алады. Қысқа мерзімде теориялық білім алғандар Maker жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің машина жасау консорциумына жұмысқа орналасады. Аталмыш компания мен оқу орны арасында өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумға қол қойылған. Бүгінгі ашылған орталық қазіргі заманға сай жоғары білікті жұмыскерлер дайындайды. Өндіріс барысында аталмыш мамандардың тапшылығы орын алып жатады. Соңғы 2 жылдық көрсеткіш бойынша тәжірибеден өткен азаматтардың 48%-ы жұмысқа орын алысқан. Естеріңізге сала кетейік, 2017 жылдан бастап еліміздегі кәсіби техникалық білім беру тегін түрде жүргізілетін болады. Колледж әкімшілігі алдағы уақытта да аймағымызда білім беру орталықтарын ашу ісін әрі қарай жалғастыратындығын жеткізді. Алмас Мұсабек, Фасыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың жас өнерпаздары Дельфи ойындарында бас қосты. Дәстүрлі байқау 12-ші мәрте өтіп отыр. Биылғы жылдың ерекшелігі номинацияларының саны 20-ға дейін көбейген. Сол себепті үміткерлер санын да артты. Мың бұралған биші де, домбыр арқалаған күйші мен суретші де осында. Кейбірі Дельфи ойындарын алғаш рет қатысып жатса, енді бірі талайыншыңды бағындырып ысылғандар. Ең кішкентай қатысушы небары 5 жаста. Бүгінгі сайысқа шамамен 80-ге жуық үміткер қатысуда. Олардың арасында дәстүрлі ән номинациясы бойынша келгендер көп. Болашақта күйші болғысы келетін Төремұрат Қуанышев 9 жасынан домбыра шертеді. Ол өткен жылы облыстық деңгейде өткен Дельфи ойындарының жүлдегері атанған. Дегенмен дәл қазіргі толғанысы бөлек екендігін жасырмайды. Мен бүгін сайысқа 4 күй дайындап келдім. Құрманғазы, Тәттімбет, Байжігітпен қоса Еділ Құсайыныптың туындыларын орындаймын. Бұл шығармалар мені жеңіске жеткізеді деп сенемін. Биылғы Дельфи ойындары бұрынғыдан өзгерек. Демалыс уақытын тиімді пайдаланып, жастарды жан-жақты дамытуға бағытталған байқауға тележурналистика, театр, киім дизайны сынды номинациялар қосылды. Қатысушылардың көбеюі өнер мен білімге құштар жастардың дәрежесін көрсетті. Осы жылғы бір ерекшелігі номинация бойынша мүмкіндігі шектеулі адамдардың өзінің үлесін қосып ән номинациясында өзінің бағын сынауда. Қалалық кезеңде жеңіске жеткендер облыстық, одан әрі өткендері республикалық Дельфи ойындарында бақ сынайтын болады. Бұл байқау әлемдік аренаға апарар жол. Біздің мақсатымыз да сол, дейді ұйымдастырушылар. Сымбат Санатқызы, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде депрессиялық ауру 2-ші орында тұр. Тұрғындар арнайы психиатрлық орталыққа барып кеңес алудан сескенеді. Соның нәтижесінде жүйке ауруына шалдыққан жандардың саны жыл сайын артуда. Мәселені шешу үшін келесі жылдан бастап облысымыздағы санитарлық емханаларға психиатриялық қызмет енгізу жоспарланып отыр.
Аталмыш бағдарламаның бірінші кезеңі 42 айынан бастап 2017 жылдың 1990 арасында жүзеге асырылады. Осы уақыт аралығында халыққа жұмыс барысын, мақсатын жеткізу түсіндіру шаралары жүргізіледі. Одан кейін мамандарды дайындау жұмыстары басталмақ. Оларға берілетін көмекті психиатриялық наркологиямен ауыратын адамдармен жұмыс жасау жолдары түсіндіріледі. Психиатриялық аурудан қорқатын халыққа алдымен мән-жайды түсіндіру керек дейді мамандар. Аталмыш бағдарламаны 2025 жылға дейін аяқтау жоспары қойылған. Қазіргі кезде өкінішке орай біздің психиатриялық дәрігерлеріміз, нарколог дәрігерлерімізге адамдар бармайды, қорқады. Барса ол бәріне қасындағы тұрған көршілері, таныстары, туыстары бәрі ол сен ауру, жында ауруға кірдің, сен сондайсың, ешкім ойламай алыспайды. Біздің өзіміздің өкінішке орай қазақстандықтарымыз психдиспансер, наркодиспансер бармай, сол қазақстандықтарға осы наркология, психиатриялық көмекті жақындатып өздерінен. Аймағымыздың дәрігерлері ақ халаттарын спорттық киімге айырбастады. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында 14-ші облыстық спартакиада өтті. Биыл спорт мерекесіне қатысқандардың саны 2000-нан асты. Осы арқылы абзал жандар салауатты өмір салтын сөз жүзінде ғана емес, іспен де дәлелдеді. Дәстүрлі түрде өтетін спартакиада медицина қызметкерлерінің салтанат шеруімен басталды. Жиынға қатысушыларды құттықтаған Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев биыл спорт мерекесіне 2000-ға жуық дәрігер қатысуға ниет білдіргендігін жеткізді. Бүгін медицина қызметкерлері өздерін жеке және командалық жарыстарда сынамақ. Жылына бір рет өткізіліп отыратын спартакиадаға қуана-қуана қатысып отырамыз. Әріптестерімізбен кездесіп, әртүрлі мәселелерді қозғап, тіпті арамыздағы жаңалықтармен де бөлісу дәстүрге айналғандай. Міндетті түрде әртүрлі спорттық ойындарға қатысамыз. Осы арқылы салауатты өмір салтын насихаттаймыз деген сенімдемін. Денсаулық марафонына облыстық қалалық аудандық емханалардан 15 команда іріктеліп алынды. Медицина қызметкерлері шағын футбол, волейбол, теннис, армрестлинг, тоғызқұмалақ сияқты спорттық ойын түрлерінен өзара жарысты. Бұл тізімге биыл алғаш рет президенттік сынақ нормативтері де енгізіліп отыр. Негізгі мақсаты осы дене шынықтыруды ел арасында кеңінен тарату. Және де медицина қызметкерлерінің арасында кең белең алу керек бұның барлығы насихаттау үшін. Осымен 14-ші мәрте ұйымдастырылған спартакиада маусымның 6-11 аралығында жалғасын таппақ. Денсаулық марафонынан кез келген адам қатыса алады. Жаңабек Нарф, Дина Дәулетқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт тақырыбын жалғастырайық. Қарағандылық спортшылар Нұржан Шаймерден мен Михаил Татьков кикбоксингтен аспан асты елінде өткен жарыстан жеңіспен оралды. Халықаралық деңгейдегі кәсіби турнирге алғаш қатысып отырған қос батыр қарсыластарын техникалық нокаутпен тізе бүктірді. Намысты қолдан бермей жүлделі оралған жерлестерімізбен арнамыздың тілшілері тілдесіп қайтты. Нұржан Балғатұлы қарқаралы өңірінің тумасы, Абадан спорт клубының мүшесі. 90 келі салмақта сайысқа түскен спортшы, ұшу санда мен аралас жекпе-жектен спорт шебері. Ағасына қарап бой түзеген спортшы, кикбоксингпен 18 жасынан бері айналысады. Қытай елінде оған аталмыш турнирдің 4 жыл бойғы жеңімпазы Шаршалан қожайыны қарсылас болған. Алайда жерлесіміз кездесудің 2-ші раундында қарсыласын ұрып жығып, техникалық нокаутпен жеңіске жетті. Нұржан 3000-ға жуық адам жиналған сайыста Қытай еліндегі қандастарымыздың қолдауы ерекше жігер лендіргендігін айтады. Жекпе-жекке сол Қытайдың қазақтары келді. Қытайда тұрып отырған қазақтар өте жақсы қолдау көрсетті. Келіге біткенсің, жарыс біткенсің, жақсылық келіп құттықтап, осы туымызды желбіретіп атсыңдар деп бізге құттықтап, сол баталарын беріп кетті. Де өте қызықты. Спортшылардың жеңіске жетуіне Қытайда тіземен ұру тәсілінің дамымағандығы себеп болған. Еліміздің абыройын асқақтатқан спортшылар бұл айланы тиімді қолдана білді. Екеуінің де дайындығы жақсы болған. Абадан спорт клубының жетекшісі Нұрлан Айтымұлы қарсыластар аса үлкен қиындық тудыртпағандығын айтады. Екеуі де дайындығы жақсы болып, өте жақсы өткізді. Себебі бұлардың жаттықтырушысы өзі әлем чемпионы, спорт шебері Геннадий Попу еді. Сондай кісіден жаттығу алып, сол кісіден тәжірибе алған адамдардың еңбектері босқа кеткен жоқ деп айтуға болады. Алдағы уақытта Қытай елінде К1 тұжырымы бойынша турнир өтеді. Жерлестеріміз шілде айында өтетін сол жарысқа арнайы шақырту алған. Қазіргі таңда қызу дайындық үстінде. Алмас Мұсабеков, Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев 9-шы маусымды ұлттық аза тұту күні деп жариялады. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлайды. Ақтөбе қаласында жасалған террористік актының салдарынан әскери қызметшілер мен азаматтардың қаза болуына байланысты Қазақстан Республикасында 2016 жылғы 9-шы маусымда ұлттық аза тұту жариялансын делінген өкімде. Еске сала кетсек, 5-ші маусым күні Ақтөбеде теракт болды. Салдарынан ондаған адам қаза тапты. Қазақстанда террорлық қауіптің сары деңгейі, ал Ақтөбеде қызыл деңгей енгізілді. Шабуыл жасаған 13 қаскөй өлтіріліп, тағы 4-еуі жараланды. Әлі 6 адам іздеуде жүр. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.